біз қазір осы өзімізді өз қияметке байлап қойдық, мінекей. Біз тағдыр туралы ұмыттық, біз адамдық туралы ұмыттық, біз ғылым туралы ұмыттық, біз қазір бір-бірімізді тіптен қазақ тілінде түсінуден қалдық. Біз қазақтың қазір біздің өз сөзіміз көбісін бейді. Ол енді осындай жағдайда енді тағы да айтам, мына баста мен арман болды, Абылай хан атаның басын қалайда сол табу керек деген бір неген. Соған кеп енді қазір тірелді, Құдай қаласа енді Құдайдың қалауы ғой, Абылай хабар келіп атыр, бос уақытқа дейін тылсымнан Абылай хан атаның бас пирде жалып келді. Қанша адамдар іздеп, ұрпақтар іздегенде пирде тұр екен де тылсымнан. Пирде тұр деген не? Бұл жерде біздегі мынау қазіргі ғылымда да жалпы әлемде де бұл ұғым жоқ. Барлығы арабының бастапқы нұрын іздеп жүрді. Мына біздің дініміз бәрі соған қауышу. Құранда айтқан, сендер тырыссаңдар арабының нұрына жолығасыңдар. Ол бастапқы сары нұр қазір жұмыртқа сияқты жердің ортасындағы чакра. Бүкіл біз жер тіршіліктің бәрі жермен байланысты болып тұр ғой. Енді айтамыз, барлық мына өсімдіктер, ауа райы, мына күнменен, су, мына айменен байланысты болып тұр дейді да. Жердегі ауа райы күн жерге көбірек түссе, сонан қызады дейді. Осының бәрі өтірік нәрсе да, жалған нәрсе. Өйткені қазір қарап отсаң, мына бір жерде қат суық болып отыр. Я болмаса, қазір бір облыстың өзінде, қазақ жерінің өзінде, ана жақта қар жауып жатыр, мына жақта күн деген қамтыған. 40-50 градусқа дейін болды. Неге олай? Сонда күн, сонда ана жағын дұрыс түспей тұр ма сонда? Ол мүмкін емес қой енді күннің қашықтығы менен. Ол мүмкін емес. Екі ортада ондай бір линза ма бірдеме тұру керек та? Ана жерге күнді көбейтіп беретін, мына жерге күнді азайтып беретін. Ондай емес, ол не? Жердің астындағы сары нұр, сол қанақ жердің қабылдау қасиетіне байланысты. Егер де жер жылғыда ана күннен сәулені көбірек қалдаса, ол жер ыстық болады. Ол жер күйіп кетеді соған дейін барады. Егер де ол күннің сәулесін қабылдау тоқтатса ол жер, ол кезде ол жерде қайта қыс болады. Осындай да міне, осындай менің жұмыстай сол жердегі астындағы нұр ол қалай басқарып тұрады. Сол нұр біздің жер бетінде де мос жерленген адамдар арқан, жер бетінің халифасы деген, біз ертең өлгеннен кейін, біз ахиретке өткеннен кейін сол өзімізге алған осы нұрларды үлестіруші боламыз. Мінекей қуаттарды, қуат үлес адам арқылы басқарып тұр да. Ахиреттегі тылсымнан әуелі әмбиелер арқылы, соны Құранда біз деген, яғни біз деген бір тұтас адамдар. Біз сендерге несібе беруші, біз сендерді жаратушы, біз сендерді қараңғылықтан жарыққа алып шығады. Құранның басына адам біз деп тұр да, біз деп тұр мінекей. Ең соны қазір осыны оқып отырып соны қабылдамайды да міне. Неге біз деп атайды десең, қазір оған ешқайсы жауап бере алмайды. Сондай жағдайда енді әр адамның өзінің ерекшеліктері бар. Сенің мысалы тұқыңда белгілі бір қасиет деген қарсылық қой. Мысалы батырлық болсын, мейлі бір көріпкелдік болсын, мейлі болсын, сонда белгілі қасиеттерді меңгеруші. Біздің қазір қазақта не жоқ деген қазір, ол кейіннен ғана пайда болды. Мынау еуропалық білімдерді меңгеріп, соны әулелік дәрежеде, соны тазалықпен өткендер олар аз. Бізден өткен қазір еуропалық бүгінгі мейлі ғалымымыз болсын, мейлі жазуымыз болсын, мейлі ақынымыз болсын, кеше өмірден өткендердің бәрі көбісі біреуі алғаш болып кетті, біреуі басқа болып кетті, бәрі айтқанда ол дінсіз таза тақуа өмірден өткен жоқ. Міне көрдің ба? Осыдан кейін бар, бізге қазір көп, мына қазір біздің ғалымдарымыздың бәрі қарасаң, ол сол қана қасиетті қайдан алып жатқанын өздері білмейді да міне. Сол қасиет арқылы біз енді Еуропадан Ломоносовтан алып жатырмыз. Біз енді анау тұрған еуропалық Менделеев болсын, не болсын, бәрі орысалық сол ғылымды меңгерген алып жатырмыз да. Өйткені бізде өзімізден алатын ондай әулиелік деңгейде жоқ. Сондықтан бізде қазіргі ғылымдық осы қасиеттердің бәрі ол әулиелік деңгеймен келіп жатқан жоқ. Неге байланысты? Ғылым білімге байланысты. Оның бәрін біз Еуропадан алып, оның бәрін біз жапондықтан алып жатырмыз. Бірақ екінші жағынан соны біз қазақ халқы енді сол біздің ғалымдарымыз, ақындарымыз, біздің осылардың бәрі әулиелік деңгейлі тақуалық өмірін өту керек. Сонда ғана біздің неге? Болашақ біздің ұрпақтарымыз, біздің таза болады, біздің азбайды. Ну,
Енді ол бұл әуелік деңгейді біз меңгеру үшін не керек? Енді ол таза қуаттарын Алатаға бізге біздің аталарымыз көбісі ілімді болған әуелік деңгейді меңгеріп кеткен. Сондықтан біз енді сол әуелікті дін арқылы осы ата дәстүрге соларға жалғанып алуымыз керек сол. Олардың кісілігін алуымыз керек. Кісілік қуат қой енді. Сол кісілікке біз жалғанымыз керек те, сол кісілік жалғану қазақ халқында басталып еді. Оның бәрін алтта қудалап, атасын соттады, оның бәрін жапты. Енді қара. Әбіліске біз бәріміз қызмет етеміз қазір. Аз көп біреуіміз не, біз Әбіліске қызмет етеміз. Ол мүмкін емес. Өткен қоғам сондай да. Біздің қазіргі мына ел билік сондай әуелі әмбелердің бастан туризм айналып жатқан себеп неден пайда болып жатыр? Яғни ол жерден жаңа біз айтқан ботқан ана ойпат жердің ең төменгі ядросынан сары қуаттан соған жалғанып тұр. Түркістандағы әуелі әмбелер болсын, мейлі қандай әуелім соған жалғанып тұр. Ең төмені жердің төртінші қабаты жәннатпен жалғанып тұр. Яғни әйелдердің табанында жәннат деген сөз бар. Біздің әйелдеріміз бұрында, аналарымыз мына жердің төртінші қабаты жәннатпен жалғанып тұрған табан. Қуат жерін алып тұрғанда біз қазір ана тіліміз бұзылды, бәріміз жерін ажыраттық, жалаң аяқ жүреміз. Етек жоқ, біз енді қазір жерден ажыраттық, біз сонда азғындыққа түстік. Бірақ енді арамыздан қайттан жерге жалғанып жатқандар ғой әйелдеріміз бар. Міне ата жолында қазір. Қазір біз арамыздан осы міне мен де қазір жалғанып тұрмын ғой, жер анамен кездестім. Жердің анамен кездестім, кемпір екен. Жемен жер анаңмын дейді да, жер ана рухы ғой енді. Соның кемпір екен, үстінде қамзол бар, не болды? Біраз екеуміз әңгілесті, мені сен әзірге болмайды деп, мен жердің бетіне қайтын шығарып жіберді. Ол қазір ертегілер бар, осындай. Сол неге? Сонда мен 4-ші қабатқа дейін түскен жалғанып тұрмын деген ғой. Бірақ мен анау 7-ші қабатқа дейін мен жалғана алмаймын, өйткені оған пенде маған оған рұқсат берілмеген. Өйткені мен 7 қанатты періштеге айналуым керек. 7-ші қанатқа 7 қанат періште ол Алланың есімі Мұхаммед пайғамбарымыз. Міне. Жеті қанат. Яғни жердің жеті қабатымен де, көктің жеті қабатымен де жалғанып тұр. Бірақ біздің аталарымыздың бәрі жеті қанат емес қой, ондай әуелі болған жоқ. Міне осы 4-ші, 5-ші осындай жалғанып тұр. Сол қуаттарға жалғанатын енді оның арамыздан қазір енді біздің өмірден өткен бұрынғы біздің мысалы сен ұрудыңсың ба? Мысалы адай ма? Адай атамыз жабық тұр. Неге жабық тұр? Таба алмай отыр да? Ана отпан тауын алды да біздің ой біздің отпан деген керек жоқ, біздің адайымыз соны қаншама адамдар өлді. Соны тоңда. Әлде де сол сынақ түсіп жатыр. Өйткені соны адайдың жалпы жұлдызы жанып тұрған жоқ. Сол сияқты қазір біз мына алтын жаппас болып жатамыз да, екі бір адам екен. Жаппас атамыз біздің әлі зиратын табылған жоқ, жабық тұр. Себебі неге? Біз оның соң ұрпақтары жалпы біз болған дайын емес. Біз қазақ қалды дайын емес. Сол сияқты болсын осында барлық мындаған мейір әлімдер болсын, қанша болсын, ол атадан қайда екенін білмейді. Қазақ жерінде өмір сүрді ғой. Неге біз білмейміз? Енді оны былайғы кезде біздің анау сақ бабаларымыз бар ғой. Алаш қаққан ізбөрі қазақ созақ бабаларымыз бар ғой. Солардың бәрі неге зират жоқ? Біз күнде үстінен өтіп жүрміз солардың бәрін. Сол құранда айтқанда, сендер күнде үстінен өтесіңдер деген де. Міне біз өтіп жүрміз жоқ. Енді неге жоқ? Өйткені ол қуатты алуға біз қазақ халқында әлі дайын емес, біз оған жеткен жоқпын. Енді ама осы өткенде Қабанбай батырының басын неге осыған жабық тұрды? Қабанбай батырының басында ол Қабанбай батыр мені мына әзірейлмен байланысты. Әзірейл періштемен барыс Қабанбай. 4 қанатты әзірейл періштемен байланысты. Сол әзірейл қуат ашылу керек өлім. Қазір мына 9000 адам ажал өлім түстегеннің өзі сол Қабанбай батырмен байланысты. Қабанбай батыр, Қарасай батыр, қара осы аталармен байланысты. Ол енді сол қуаттар енді жерден ана нұрдан бейнеленіп шығып жатыр Қабанбай батыр арқылы. Басына зират таққан сайын ол сынақ сондай көбейе береді. Сондықтан Қабанбай батырдың басына енді кез келген адам барып зиратта алмайды. Ол жолда қалады, немесе қайтып үйіне жете алмай қалады. Сондықтан қазір онда қорқатып жүрсе қорқыныш кіріп тұр да, оны жолатпайды. Оның басын былғауға болмайды енді. Осында енді қазақ халқы әбден осындай тығырыққа тіреліп, бір-біріміз бір ұру, бір-бірі шауып, бірінің баласын бір өлтіріп, бір қазақ бір-бірімізді осындай барымталап, бір-бірімізді қудалап, ана пәлені ұрдан, мынау түгін ұрдан деп, бір-бірімен қызды ауы, жесір жау, осындай менен біз қам қиғаш болып, ақырында біз енді қазіргі таңдағыдай дәрежеге түскенбіз. Ол кезде енді ана қалмақ мен жоңғарға жем болдық. Болан болдық та қалмақ мен мына жақтан орыс, мына жақтан Қытай, қазақты енді жой жібереді деген кезде сол біз арамызға Абылай хан бабамызды, міне ол да Құдайдың жобасы ғой, Абылай хан бабамызды келдіртті. Абылай хан бабамыз енді бүкіл 300-дің басын қосып бұның бәрін
осындай дәреже келдірді. Бірақ өмірден өткен екен, мен қалқымды ма жер емшегімін, көк емшегімін емзандадым деген. Ол деген не? Қазір біз соған келіп тұрмыз да, жер емшегін емі деген біз ғойбаттарын қуаталымыз керек. Соң кезде мен бұрынғы бабалардың басын аша алмай кеттім деген ғой. Соң білген ғой. Соң қазір айт, Абылай хан бабамыз көп құпияны біліп айта алмай кетті дейді. Сол жоқ қазір. Сол құпияларың бәрі сол Абылай хан жабылған. Сол құпияның ашылатын неге біз енді соған Алла тағала бірген бізге нығметі қазақан. Кішкентай ғана әлеуметтік топ қазір осы отырған, көп болса біз 100 шақты адамбыз бар болған. Осы мен келіп отырған. Соған бола енді Алла тағаладан осы түсті Абылай хан бабамыздың басын көтерілу керек. Сонымен енді қазір ел біліп, мейлі ол қандай заң шығарсын, қандай үкім шығарсын, бұлар енді ата дәстүрін түзеуге деген олар қолынан келмейді. Тоқаев мырза ренжімесін, енді шамал ғана уақыт қалды. Қалай да өзі әйтеуір мына Тоқаев кезінде астылған жақсылық деген бір нәрсені жасап қалу керек та. Кетеді. Ол билік өзгереді. Қалай өзгереді? Ол Құдайдың үкімі. Өйткені әруақтар ол бұл қазір билік қалап тұрған жоқ. Бұлар қайта-қайта ауыстыра береді, мына теңге құлдырай береді, осындай кетті, халық тағыласып кетті. Егер де бұдан кінде болмайтын болса, егер де Абылай хан өсіп ел билікке сынақ түсіп, біз мына бейбіт тұрғыда рухани эволюцияны ауыстырмайтын болсақ, біз мына Қырғыздан да жаман үлкен қан төгіспенен артымыз біраз жарған экономикалық дағдарысқа түсеміз оны. Осыны тоқтату үшін біз жерде тек қана мынау есі бар дар осы қаншама отыр ғой енді азаматтар. Сондықтан қалайда біз мына әруақтық тұрғыда өзіміздің ата дәстүрімізбенен қайттан осы орнына келтіруге соған қызмет жасау керек. Болмаса енді көбіне кеш болды. Бәріңе міндетті түрде ескерту беріледі. Енді осындай жағдайда қазір Алладан ол 9000 неге қалай түсті деп бөлесің ғой. Бұл 9000 қазір сен сияқты жылар көп тілшілер сайрап жүрген. Керемет, жағдай бар, қосы қан олар іштемен керек жоқ, аузына неге келген оттап жүрді біздің оны. Қазір отыр телевиз. Шоу жасап жатыр, біз не қаламыз, Европа болған деп. Иә, оған кейт, мына оған орта тұрын кейт, әр уағын деген шерк серк деп жатыр. Ертең соның батыр аталарын қазір жердің астына шығып жатыр деп жатыр. Шығып жатыр қазір. Әр уақытта көтеріліп жатыр да. Сенің ана аруағың көтерілді ме, ол қауіпті. Өйткені сен аруақ мазақ қып жүрсің, сен оның аманын жасамайсың, әйелің ғана көтін ашып жүр, қызың шашын жарып көшеде жүр, ол алатта өткенде кездесті ғой, бір айтты ғой, бір еркекті алтта анау пиу ішіп отырған кезде алып сабап, асырып өлтіріп тастайды деген. Міне осындай жағдай болады да. Сен алатта, сен өзіңді аппаратты көтеріп аппаратта, қабаттың үстіне лақтырып жібереді да. Сосын айтады, анау пәленше өзін өзін лақтырып жібереді. Оны емес, ол ана аруақ сен алады да, көтеріп аппаратты лақтырып жібереді. Я көзіңді байлайды да, ана шұңқырдың ішіне көтеріп жібереді. Я болмаса бәрін бір жерге жинайды да, бір машинесіне құлыптайды да, жағып жібереді. Осындай жағдайлар болған. Көре көзге жанып кеткен шыға алмайғанын біз көрдік мінекей. Есік ашылмайды. Ана ашылып тұрған есік ашылмай қалады. Сенің үйіңде алады да, есіктің бәрін сонда ашылмайтын қылып қояды да, үйіңді өртеп жібереді. Міне осындай қасірет келді. Аруақ көтерілді, осы ескерту түсіп жатыр халыққа. Ескерту түсіп жатыр, енді бұл жерде ел билік не істеу керек еді? Ел билік ең болмаса амал бар. Амал халыққа ақпарат түрде осыны түсіндіруіміз керек. Қазір мына небір тойшылдар көбейіп кетті. Біз ана пәлен атаның басын көтереміз, түген атаның басын көтереміз, кешегі Керей хан мен Жәнібек сұлтандар бәрі әртіс өлең, ат жарыс, бірін бірін мақтау, ысырап, жалаң басып отырып, ол құрандарын қабылып отқан жоқ, Құдай қабылып отқан жоқ. Біз не істеу керек? Әрбір қазақтың осындай қабар келсе, ең бірінші әуелі мына дәретпен киімнен бастау керек та міне. Үйге әруақ кірсін. Сен егер мына дәретін ұстамасаң, киімсіз жалаңаш жүресің, сасық иісің менен сен дастарханның әруақ шыққанын жалмайды. Сен ана сондай дастарханды Құран оқитын болсаң, онан тараған неше түрлі пайда болады екен да Құрандық. Көрсетіп жатыр да. Сөйтеді да тамақтың ішіне кіреді екен, соны өзім жеп отыр. Қазір осының тойменен тараханменен мына нені жеп жатыр да Құран оқып. Қалай осылай астың үстіне ол болмайды. Ол біз қазір қалайда мынау әрбір заң шығу керек, әрбір әулен бір қошақтардың басы қорғанылу керек. Оның басына ешқандай тазалықсыз, дәретсіз адам бармау керек. Рухани полициялар тұру керек.
Он жерде мына билет алып кіру деген болмау керек. Қарасай батырдың басында. Көрдің ба? Қарасай немістер келіп жатыр. Немістер келіп жатыр, соған айтады, бұл деген туристік орталық болады деп жатырмын. Осылардың бәрі бұл қасірет болады. Анау ертең мінеге сен анау жалаң бас келіп тұр, мен ұрсып атқан себебім, ол ертең мына жағдай болады, үйіне жете алмай қалуы мүмкін. Өткен әуленің басына қазір ескердің ғой, мазақ қылдың, сен үйіңе жетпей, машинаңды аударып тастайды, я ажал деп. Мазақ қылған білмейді ғой олар. Білмейді ғой соны. Осы жағдайды біз халыққа ескертуіміз керек. Енді доғару керек. Осында әулиенбилердің бастарының үкіметтің тарапынан қол қорғалу керек. Рухани полиция бол, сосын халықты зираттайтын мүмкіндік жасау керек. Есігін ашу керек. Қазір мына осындай су көздері бар, бәрі жауып қалып жатыр. Күшік кетіп жатыр басына, бұлақтың басына барып. Ана орыстар қалай болса кәдімгі моншаға айналдырып жатыр да кәдімгі. Осының бәрін басқа ол орыстар өз ұлтымыздың өзі баратты басына. Мен көңілім ниетім дұрыс дейді. Осылардың бәрін тоқтату керек. Бұл осындай бір халықтың арасынан мына азаматтар шығып, бұны қолға алып, біз көтерілісті осыдан жасауымыз керек, бастауымыз керек. Біз көшеге осыны талап етуіміз керек. Қойдырту керек соның бәрін. Мына шарақшылар дегеннің бәрі қазір бәрі тек мынау әуленің басын отырып алып, бұл ақша жинаумен айналысып кетті. Кім болса соған құран оқ. Осылардың бәрі осы қасірет болып жатыр өздеріне. Бұлар да кете береді мінекей. Сонан кейінгі қазір халықты әрқайсысына түсіндіру керек. Мына қатым құранға рұқсат берілді. Біз қатым құран шығаратын үлкендер бар, солар көбейтуіміз керек. Алланың рұқсатын алу керек. Сол арқылы мына қатым құран шығартып, біз соған жеңілдік жасаймыз. Өйткені сенің қашан құрбандық шалып, үйіңнен таза ас берем дегенше уақыт өтіп барады да. Ажалдың үкім түсіп тұр, құтқару керек қой. Кез келгенде осындай ескерткеннен соны құтқаруға болады. Кез келген осындай бір ажалдың бетін алуға болады. Өлімді тоқтата тұрамын деген Алланың уәдесі бар. Кез келген өлімді тоқтата тұруға Алланың беретін үкімі бар. Ол не? Біз қатым құранмен тоқтата тұрып, амалын жасату керек. Сосын енді қазіргінде міне үлгісі қалыптасты. Қаншама адамдар бізге хабарласады. Мен өліп баратын осындай жағдайым, осындай мен рак ауруға түстім дегендердің бәрі қазір өзін өзі емдеп жатыр. Қара, қазақ халқында қазір өзін қарасаң, енді осының бәрі өтірік емес қой. Мен ешқайсысын туысын танымаймын. Олар өздерінше жазып жатыр ғой. Мен осындай жағдайға түсіп едім. Қазір осы дәретті киімді мен терлеп, мен қазір жағдайым жақсарды. Мен осы доғдырға қайттан көрсем, мен ана ауруларым жоқ деп жатыр деп жатыр да. Баласы осында қияметке, осында қиындыққа түскен сол балам дұрысталды. Күйім орнына қайтып келді. Шаңырамыздың берекеті келді деп жатыр. Осының бәрі өтірік емес қой. Бір адам емес, 10 адам емес, 100 адам осында қайтылып жатыр. Ал осыны неге меңгертпейміз? Неге осыны халыққа біз неге осы лекциялар оқып, әр жерде осыны түсіндірмейміз? Сонда ғана біз дұрысталамыз. Егер де біз осыны қолға алып, біз оны енді халықтың бәрін түзеу мүмкін емес. Бәрі анау жерге теріс қараң барып, әйтеуір бір сынаққа түспей, ол басына бірдеме тимей, ол түзелмейді. Бірақ біз осыны дәріптеу бар халыққа айтын, ең болмаса халықтың 10% біз құтқаруға мүмкіндік бар. 10% адам өзін өзін құтқаруға. Түсінгенім аға, мына чиновниктер өзінің ұрпақтарын отын қылып тозаққа дайындап қойған. Сіз айтқандай. Соны барып ұқса, соны түсінсе ғана барып өзгереді ау деймін. Жоқ, енді ол жағдай бұл жерде мынандай жағдай бар. Жарайды, ол енді түсінбейтіндер түсінбейді. Бірақ кейбір мұғалімдер бар. Ол аратта оқыған білімді. Кейбір мына ел басқарып жүрген азаматтар бар. Қаншама осылардың бәрі бізге айтқан, мен дейді мына орындай алмаймын дейді да. Яғни ол наматтың ұрпақтың сынығы ғой, асылдың сынығы. Ол өзінің ұрпағына наматтық ұрпақ келтіруге мүмкіндігі бар. Сол ұлған дейтін оған не мүмкіндік? Мен дейді оны жасай алмаймын. Себебі дейді, я ол еркек адам болса, мен әйелім жұмыс істейді дейді. Әйеліме мен орамал тартқызайын десем, ол үйде тартады, көшеге барғанда орамал тартқызылмайды дейді. Жұмысына барған шешкізіп тастайды дейді. Енді мен дейді, мен қазір жұмыс істейін, жұмысқа барсам, мекеме барған кезде маған дейді, ол мана шалбар кесіп қояды, неғып қояды дейді. Орамал тартқызбайды. Міне, осы қолдан жасаған қасірет болады. Міне, осыған тыйым салу керек. Міне, осындай жағдайда ғана өз еркімен болатындар біз ана жақсылықты көбейте аламыз солай арқылы. Ана мүмкіндік беру керек. Аға, мен таңғалатыным орамал туралы. Иә. Енді оны мешіттегі молдалар біледі ғой. Мен бір естіген жоқпын телевизор арқылы. Қойыңдар, орамалға тиіспеңдер дегенде бір естіген жоқпын молдалар айтқан. Айтылмайды. Айтылмайтын себебі бұл осыға, мінекей, бұл кезінде Назарбаев қоғысы қолайлы болды ғой. Мына орта топ деген мына айналып қанда бұлар енді арабтық тұрғыда емес қой. Бұл қазақтық тұрғыда орта топқа түсіп кеп отыр. Бұлар қазір дүниеге мұқтаж.
Егер де оған қарсы шығатын болса, қазір ана жас балдар оқып келді, оланы орнынан айырып қойды. Бұл жердің бәрі кәдімгі ел билікпен, қазір ел билік өзі сайлап отыр ғой. Керек пе анау алтыстай ертең мынау? Ол қонды. Өткен Құдайдан қорықпайды, биліктен қорқады. Иә, ол биліктен қорқады. Бұл дін емес. Дін еркін болу керек. Адам еркіндігін қалыптыру керек. Дін не? Дінді меңгерген, оны меңгерген, мына қазір ел білікін қорған, ана дінді сен ұқсаттында еркін қылатын болса, ол бізге қарсы шығып кетеді, сирет жоқ. Қазақтың дін кенше құдайшыл адам, сенің оған заңын қажет жоқ. Маған мысалы ешқандай ел біліктің заңын біреуінде қажет жоқ. Өйткені неге? Мен оның заңынан да артық құдайдан қорқамын да. Жерге де түкірмеймін. Жерге ана қағазды тастамаймын. Маған оның жазып қойып жоқ, мына қағазды ластама деп. Мен мына ештемені ұрлауға қақым жоқ мен. Кеше мына суға есептің мен өзім шақыртып алып суға деген. Мейлі ол біреудің үйі болса да, біз мына суға өзіміздің пайдаланғанымызды мүмкін артық жағып атқан шығармыз. Біз төлейік. Өйткені оның қызметшілері барды ғой деп. Айналайын, сендер мына жерге қойыңдар. Бұл ұрланбайды. Мен соны өзім мұқтажбын. Жақсы. Осындай қорытынды сөз. Мына қазіргі қияметтің енді жауабы анық басталды. Біз енді қаласақ та қаламасақ та мына 9000 адамға ажал үкімі келді. Бұл деген енді ажал міндетті түрде өлім емес қой, ол біреуіне рухани өлім болады, біреуіне бір ауру болатын. Қазір сонымен бірге тағы да күні ертең қандай болатынын біз білмейміз. Қандай үкім түсетін. Бұл міндетті түрде біз енді еріксіз түрде қалайда біз бұрынғы ата-дәстүр негізге жалғанымыз керек. Сонымен бірге біз еріксіз түрде өзіміз ата дәстүрімізді меңгеру керек. Біз әлемге үлгі болатын ұлтқа айналайын. Бірақ бұл жерде қазіргі халықтың арасында біздің қазір отырған мына жазушылар қоғамы, біздің мына осы шығармашыл топ, мына кино өнері болсын, барлық салада болсын, осылардың бәрі ертең біздің ұрпақтарымыз бетімізге түкіретін жағдайға жеттік. Өйткені сендердің шығарған киноларыңды да ертең қабылдамайды, бәрі қалады. Осының бәрі ібілістің жобасының екенін құм біздің түсінетін жағдай қалып келеді. Ертең халық рухани оянады міне осындай. Халық өзі аласапыраннан ертең шығады, халық болсаң келеді. Өйткені әруақтар жерден шығып жатыр, әркім жетіліп жатыр. Сондықтан түсің түзелмей, ісің түзелмейді дейді. Біз халыққа түс көруді үйретуіміз керек. Сол түсті қалай басқаруды біз үйретуіміз керек. Біз осымен бірге қазір арабтың бір шейхі былай депті, мен осыдан 2-3-4 жыл бұрын оқыдым да, мен өзім ұрпақтармен келістім. Мына табиғатты басқаратын сонда біліп отыр ғой, сондай табиғатты басқаратын ел шығатын болса, соған мен 2,5 миллиард долларды сыйға беретін болдым дейді. Сосын мына әйелдердің қауымын осы ділді сондай жоғарғы, сондай қасиетті дәрежеге көтеретін сол қауым шығатын болса, оған тағы мен 2,5 миллиард сыйлық беретін болдым. Соған мен балдарым келісіп. Сосын дейді мына тағы экологиялық бір жағдайға байланысты соны түзетін болса, соған тағы сонымен 7,5 миллиардты мен сол ана өзім мұрагер қып аманат қып қалдырдым деген. Яғни ол тұр ғой. Сол 7,5 миллиардтық дұрыты атау жолы арқылы біз қазір алатындай мүмкіндігіміз бар. Міне. Міне біздің қазақ мүмкіндігі. Шалмай отырық қой. Мүмкіндігі. Өзіміздің билік қарсы болу. Қара, енді біз қазір мейлі қарсы болсын, ертең осы биліктердің бәрі Тоқаев мырза ертең тірі болатынына көз жете ме? Масейіп мырза ертең тірі болатынына жақып сол сияқтына прокурорда. Сертең сендер балаң сол мына осы 9000 ішінде кірмегеніне көздерің жете ме сендер? Осы отырған депутаттар қазір заң шығарып жаулыққа қарсы шығарып жатқандар. Сосын соны қарғыс сендердің балдарыңа деген көздерің жете ме? Ешқайсың оған көздерің жетпейді неге? 9000 мінекей оған менің де көзім жетпейді қазір. Осындай алдарында сайрап отырмын. Менің анау шалбай ұрып жүрген қарындасым бар. Қалай болған мен келіндерім бар мінекей. Ағайын туғандарым бар. Солардың мен соны аман қалатынына, солардың осы азаптан қалатын мен көзім жетпейді. Ал Аллаға мен жалбарынып отырмын. Жеңілдігін бер деп отырмын да. Алла Тағала енді осындай қызмет. Бірақ мен кіммін, ешкімді емеспін да. Мен өз балдарыма сол жетсем, соның өзі жетіреді да. Мен кім емес, ағайын туғандарым. Сондықтан кімнің қазір ағайын сондай азапқа түседі? Кім өледі, кім қалады өлгіз? Ол 9000 аяқталады ма енді? Ол бүгінгі кім? Ертең 1-2 айдан кейін сол 9000 адамнан тағы 18000 адамға Алла Тағала үкім түсірмейді деген біздің көзіміз жетеміз бе? Жетпейміз. Мінекей мына
Ол өткені қазір 100 мыңдап адам елді қырып кетіп отыр. Қанша су апатып отыр. Қытай халқы ертең қазақ халқының алдында тізіп өгеттеп отыр. Өткені неге? Қазақ халқы осы апаттың кілтін тауып, соны бетін қарайтын дәрежеге. Оған дейін бірақ біз өзіміз қаншама опат боламыз да? Ойланайық ағайын, мінекей. Осымен тірелдік мінекей. Әрі қарай енді білмеймін, айтар сөз таусылды. Мынау бұл туралы Қорқта-қорқта қазір енді тіптен сол біздің өскен қазір қайта осы біз қорыққанымыз әзіл сияқты болып барады да, әзілге айналып барады. Ойланайық ағайын.